Кеше жакшы болсун баалуу караушулар. Туура эфирде Карашай Шеркеш өкмөт телерадиокомпаниянын ногай бөлүгү. Берем соң хабарларды. Адылхал каулунун орта мектебинде афган калгасынын аскершиси Хасан Зетляужовдун эстелигине багышланган эскеруу кечлиги озду. Белгилүү ногай жазуучу, драматург һәм шаир Карашай Шеркеш Республиканын халык жазуучусу Магомед Керимов бу күнлөрдө 90 жашына толуп жатты. Февраль айынын 11-нен 25-ине тейин ногай Эмадыйха Абдыр районунда ИБДД бөлүгүнүн колокчулары менен сиселерди көплөөгө каршы каратылган операция козголду. Озган жумада Карашай Шеркеш Республикасында тууган элдин тысына кысмет кылган россиялыктарга эми Афганистандан аскерди чыгаруудун 28 жылдыгына багышланган амаламалар козголдулар. Сондайлардын бирисі Черкес каласында да узду. Афган каугасы бизим кыралмыздын кайгылы бетлеринин бириси болады. Бизим республикамыздан афган кауганын ялынлоотунда 1000га жуук яс адамдар болгондор. Быйыл совет аскеринин Афганистандан чыкканына 28 жыл болады. Сол күнгө аталган эскерүү амалламасы салы кыралмыздагындай болуп, Черкес каласынын орталыгында дозду. Унада кауга ветеранлары, Караша Черкеш республикасынын башчысынын правительствосунун элчилиги, халк ийинин депутатлары, дин кулукчулары эм аскерчилик бөлүктөрү ортакчылык эттилер. Белгилисинче тыскыралардын ишинде эңди икун аскершилик кисилер Афганистанда озгандар. 9 жылдык согушларда биздин миңлаган аскершилерибиз болгондор. Биздин йортумуздан Афган каугасына миңга жуук адам кеткендер. Олардын 42-си отлу каугадан кайтпагандар. Яз адамдар аскерши интернационалчылардын жигитликтерин бир заманларда мутпак керек туулар деди өзүнүн сөзүндө Караша Шеркеш Республикасынын башчысынын эми правительствосунун администрациясынын тамадасынын орун басары Валерия Кромын. Митингтин барысы боюнча мисиреу сөздөргө тек аскерчилер туула оларды тербиялаган ата-аналары да тийисли болдулар. Амаламанын катнашуучулары афган каугасында ияларын бергендердин батырлыктары алдында басыларын ийдилер, жердештерибиздин эстеликтерине шишекей байламдарын салдылар. Алимат Матакаева, Екатерина Токова, Рашид Токов, соңгу хабарлар. Адылхал каулунун орта мектебинде афган каугасынын аскершиси Хасан Зетляужовдун эстелигине багышланган эскеруу кечлиги озду. Ар өкмөттүн тарыхында да өз каугалары болгон. Ар бир миллетте де сол каугалардын батырлери бар. Жылда да Ногай району сау калган батырларды өстө көрөнө ийип, өрмөтлеп разылыгын билдиреди. Каугада ян бергенлерди эскереди. Кайсы кыска аяклыда өз аулетин, кардашын, бебесин, сүйгөнүн аскерге озгарай атырып, онуман тезден распага үмүт этеди. Ама бу жашоодо бар затта биз ойлонганча болмойт. Каугада жуугун жойган адамдын жарасы неше жылдар озса да бүтпөйт. Афган каугасынан биздин 4 ногаясларыбыз кайтпагандар. Каспулаттын улу Хасан Зетляужов, Ажымураттын улу Артур Найманов, Заветкерейдин улу Эдуард Жумаев, Аминнин улу Мурат Аджигелдиев. Олар барысы Кызыл Юлдуз ордени менен саугаланганлар. Отка кырып, оттан чыгып, шыныгып, тынычтык үчүн күрөшүп, эрликти көрсөтүп, достуктун баасы не экен Хасан Зетляужов афганда аңлаган. Эне сол заманда ол йоймларга да шыдап үйрөнгөн. Хасан өз аскерчилик, адемчилик борушун соңуна дейин сыйман толтурган эм ол заттын аты батырлык. Кичкилей онун мына таңлыгы, жүрөгүнүн жумсаклыгы адемдин көзүнө илинбей болмой турган эди. Бир балаларга урушуп отурсаң да сого жүрөгү менен яны ауырып мына айваларга да мен онун атынан повесть жазганмын ногай тилинде документтик повесть. Сонун сөйлө орус тилине көчүремин. Эм онда сонун саулай озган жашоо Хасан Зетляужовдун. Эм мына школадан кеткенден соң да менин биринчи окутуучум Татьяна Ибадуловна, менин класс жетекчим Хайрхан Хасановна, училищеде окуганда да менин окутуучум Кучук Саидович, Нурби Муталибович мага футболду үйрөткөн. Сордун биреунун муткаюк асыга таанеди.
Ескеру амалламада Адилхал Корта мектептің оқушылары Хасан Зитляужевтің қауғадан еверген хатларын оқығаны юреклерді ұрытпей қалмады. Сосы қауға ұла тал қауғадан екі кере ұзаққа созылған. Заманда оның ақында көп айтпаға сүймеділер. Йойымлар ақында дұрыслықты ясырдылар, орденлерге тиісілердің сан кеміттілер. Соң қауғада болған затлар қайғылы ем ерлікке толған ятлауларман, ерларман, ялған тынықлықты бұзып кірділер. Олар ерлар. Тамам соғыстан қайтқан әскершілердей бізге ерліктің ем адем құтлығының ақында хабарлар айтадылар. Бүгін мына күн бек ауыр. Йолдасымызды йойтқанмыз. Ну, бізге ол ар заманда да біз марамызда, біз саудай көріп, туған күніне жиыламыз. Атасын кіріп қолын аламыз, анасы язып, ятқан ерге айтылып осын, йоп. Бек сүйінші жауықлы адам еді. Екеуіміз кішкейден берділ бірге біз бебелеріміз бен сақыманда да ол өттіқ, камбайда да ол өттіқ, падменный бұл. Бек воспитаниямыз аруды асанда өтіре, вымпелер алып тұратағаны да, ақасымын бірге құлғы тұтайны да, бек құлықшы ясыды. Афганшы ясларымыздың егітлік ақында разылықлы ескеру сөніп болмайық. Олар бізге ардайымда егітліктің, шыдамлықтың, ем беркіліктің егітлігі деділер амаламадың қатнасушылары. Афган қауғасы еректе қалып тарихтың бетлеріне кірген, ама ескеруді бір заманда да йоғалтып болмас. Алла тала енді ондай қауғады көрсетпесін бізге көтеріп жатқан. Бұған со тыныштық болсын, ойын күлкі болсын, жасаулар енді тегілі жасасындар. Өзім қолымды өз көні біледі, соны ұмытпай тағында мына халқым бекіразының. Сондай қауғада Алла тала бір үгіді көрсетпесін, жауымызда да сағынмаймыз. Я Алла, енді со армия бар тайнар қуанышпен барып, бір жылдары бір күндей болып қуанышпен үйлеріне қайтқан аламыз. Рабиат Кокова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Халимат Байрамукова атлы республикалық кітапханасында белгілі ноғай язушы, драматург һәм шайыр Қарашай Шеркеш республикан халық язушысы Магомед Керимовтың 90 йыллығына бағысланған эстетикалық кешлік озды. Толық хабар біздің корреспондент Фарида Сидахметованың репортажында. Ноғай халқының алал ұлы, Черкес қаладың сыйлы яшаушысы, Қараша Черкеш республикадың халқы язушысы Магомед Керимов өзінің заманының ісі патриоты болған. Ол қауға иларында ерте атасынан қалған, анасы бес балады ялғыз өстірген. Сол заманлардың қиынлығы да, егітлігі де Магомед Керимовтың көплеген асарларында биаладағындай болып көрсетілгендер. Кітапханасының бөлік басшысы Наза Улакшиева Магомед Керимовтың өз ескерулерінен бөліспе келген адамдармен иылғанларды таныстырды. Олардың ішінде белгілі жазушылар, Магомед Яхияевичтің партия жолдастары, оның өнершілік сүйіншілері. Керимовтың өнершілік жолы ақында үлкен білдіру мен оның ауылдасы әдебиет тергеуші, филология ілімдерінің кандидаты Шайдат Азаматовна Курбанғұлова етті. В 90 лет Магомеду Яхияевичу Керимову. Сегодня мы решили поговорить о творчестве Керимова, внесшем весомый вклад в духовную культуру ногайского народа. В стихотворении «Счастье» Керимов писал: «Если нами доволен народ, это высшее счастье награда, лишь за этим шагаю вперед, и мне другого не надо». Это кредо служения народу Керимов пронес через все свои произведения. Он за свою жизнь написал не так уж и мало. Он писал для своего народа, жил для народа. Керимов был всегда в гуще народа, знал народ изнутри, а не понаслышке. Силу ему давала природа родной земли. Оживительная сила Кубани, на берегу которой прошло его детство и юношество, одухотворяла и давала силу его поэзии.
Филология әлімлерінің кандидаты Ноғай тілін тергеуші Емау Каракаев, Магомед Керимовтың әдемшілігі, оның яз язушыларға, ем шайырларға еткен есі ақында хабарлады, ем оның асарларының әлемет тілі ақында мақалалар язылма керекілерін белгіледі. Шеркес шайыр Владимир Абитов, қараша язушы ем драматург Билял Аппаев, Магомед Керимов ақында өз ескерулерімен бөлістілер. Қараша Шеркес Республикалық Санят колледжінің оқушысы Алина Суюнова Магомед Керимовтың ятлауын оқыды. Қараша Шеркеш Республикадың халқы енінің депутаты Сергей Ласков, Магомед Керимов шынты коммунист болғаны ақында айтты. Честно сказать, когда зашел сюда в библиотеку, и я пораньше тут подошел, ходил, смотрел книги, какое-то такое тяжелое было у меня ощущение, потому что, знаете, вот живет человек, ходит рядом с тобой, участвует в тех делах, которых мы все вместе, и вдруг его нет. Я вот тут даже поделился вот с Алтыной Юнусовной, и она, говорю, как-то неловко себя чувствует, она говорит, неправильно, вот неправильно, нельзя так говорить и так ощущать. И с самого начала как-то не мог найти, вот, как правильно построить свое выступление, но мне понравилось, как наша ведущая сказала, что сегодня мы вспоминаем нашего близкого товарища, близкого нам человека. Магомед Керимовтың драматургия асарлары, Иркенюрт ауылының халық театры мансалынғанлар, оның көплігін ятлауларына ерлар язылғанлар, ем бізім республикалық радиодың фондында сақланадылар. Бүгін болса бұл ерларды 21-ші өмірді туған балалар ерлайдылар. Фарида Сидахметова, Аслан Боташев, соңғы хабарлар. Мұнайымада республиканың районларында ГИБДД қолықшылары мен тонировка деген операциясы озғарлады. Ноғай районда соса амалама қалай баратағанын Аримат Матакаева тергеді. Йолда болатаған бәле қазалардың себептерінің санында селлердің көпленуі де кіреді. Қап қара болып селлердің көпленуі қас қаралып кеш болса, айдаушыларға йолды әсілемеге амал бермейді. Сол права бұзуларды кемсейік мұратта кейбіді дөқылықшылары мен келесілі оперативлік істер озғарладылар. Біздің республикада, біздің районда 11-ші ден баслап, 25-ші февральге дерім операция орады. О операция тиісілі тонировка болған машинерге, номерсіз жүрген машинерге тиісілі ол. Со операцияда біздің затымызды, біз со машинерді тоқтатып, орға штраф язуа боламыз. О штраф тонировка үшін 500 манет, тонировка шешілмесе требование язылады. Номерсіз жүрген машинер 5000 манет салынады штраф. Шайға дерім права алма олады. Султан Кумратов ГИБДД бөлігінде сейтағанлы 3 жыл олады. Өз ісін намысыман толтырма шалса таған ясадем, өкметлік белгілерсіз жүретағанлардың көвісін шәлде бір себебі болады деп белгілейді. Номерсіз жүретағанлар көвінші яңы машинермен жүреділер. Нендесен учетқа салманлар енді. Адеп басқалар тойтып жүрмейділер номерсіз. В основном сол яңы машинер жүреді, учетқа салынған. А мне балап қаран заманда, санман қаран заманда, қайғадыр машин мне бүгінгінде қайдам, тонировка вам болсын, номер сүйретті, нәр тоқтатқасыз, мне штраф салғасыз оларға. На операция басланғаннан бір көп машин тонировкамен язылған тонировкалар үшін. И мне тек днен бір гос номерсіз машин тоқтатылып, она да штраф язылған. Йолда йорықты сақлауға қаратылған операцияларының манелігін кемшілетіп болмайық деп санайдылар права сақлау органларының құлықшылары. Неге десен, права бұзушылармен көзве көз сөйлесу неше бір яшауды сақламаға ярдам етеді. Алимат Матакаев, Аслан Баташев, соңғы хабарлар.
Орта мектеплерінің оқушыларынан түзілінген полициялық класс Россияның ОГИБДД МВД-сінің Адыха білем Ноғай районлар бөлігінде қонақта болып, сол тармақтың құлықшыларының әрекетлерімен юық таныстылар. Хабарлайды Рабиат Кокова. Полициялық класс оқушыларының алдында таныстыру дерслерді басылақтан алдын полициядың майоры Инна Уракчиева иылғанларға ауған қавғасы ақында тарихлық білдірулерді етті. 28 ел артта совет әскерлері Афганистаннан шыққанлар. Оннан бербетін көп зат түрлінген өкіметлердің мажалары, түзілісілер, адемлер, көп затлар мұтылғанлар, ама сол қауғадың қайтпағанлар ақында естелік үйрегімізді қалаяқ, деді Уракчиева өз сөзінде. Соң эксперт-криминалист полициядың майоры Юнус Барануков криминалистика деген не екені, бүнлерде қиянатлықты ашқылауда қайды йосықлар әм яңылықлар құланатаған ақында хабар айтты. Әрбір эксперт қиянатлық болдырылған ерге өзінің айырым чемоданман барады. Сонымен біргесіне полициялық кластың оқушылары икон қызықсынуман, экспертизалардың түрлері, бармақтың тавы қалай алынатағаны, қиянатлықты тергеуде, емшешуде эксперт, криминалистің орнақында білдірулерді тыңладылар. Сама криминалистика что изучает? Изучение, да вот, о следах, то есть о механизме возникновения преступления, способы совершения преступления и установление подлинности идентификации преступников. Сондай болып Юнус Барануков полициялық кластың бірнеше қатнасушыларымен бірге түрлі сісе, қағыт, ағаш, темір затлардан бармақтың тавын қалай алма керек ақында мысал кепте көрсетті. Соң оқушылар қиянатшыларды заманлыша қапап тұрғыстатан ерді көрділер, кинологлардың құлықларымен таныстылар, МВД құлықшыларының спорт бөлмелерін оқладылар, салтыларын сылап көрділер. Мында біз әрдайымда өзіміз бол заманымызда келіп занимат істеміз. Әрбір сотрудник полиция өзінің бол заманда келеді, мында қайдам шалысады өзінің. Міне балалар келген, мұн екі школдың полицейский класс деп ярдамлар бар, құлық өтпеге полицияда. Сорға міне бүгінгі күнімізді бағысыламыз, көрсетеміз спортзалымызды, қайтып құлығымыз кететін әрдайымды. Сегодня было очень интересный экскурс. Все криминалист нам показал, все доходчиво объяснил, как снимаются отпечатки пальцев, как они изымают следы, все было очень интересно. Сейчас мы в этом спортзале, нас будут обучать разбирать, собирать оружие. Йолығыстыңызында Адыха білем Ноғай районларының орта мектеплерінен түзілінген полициялық кластың тәрбиеланушылары ішкі ісілер органлардың егітлер шеянларын берген құлықшылардың естелігіне шешекейлер салып олардың батырлығы ақында хабарлармен таныстылар. Рабиат Кокова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Ноғай дауысы газетінің корректоры Зоя Куратукова бүкінлерді өзінің сыйлы мерекесін белгіледі. Толық хабар біздің алдыда репортажда. Зоя Куратукова Ноғай дауысы газетінің бетлерінде еш бір яңылысты өтпесін деп шалсады. Сосы ярасықлық қысқа ақылман, біз оның туған күнінде елғыздық. Бүгінгі күнді қуанышым қайтып айтайым, Ноғайша айтқанда қойнымға сыймайды. Со Аллаға шүкір деймен, най ясынға келіп, мұнадай күндерді көреті анымға, құлық өтеті анымға, балаларын өсіп кетірген ендерін, еліктілерін көріп келеті анымға бек қуанамын, бек сүйінемін. Құлықшыларымға да сөйтіп айтқым келеді, олар әр заманда да менің янымда боладылар, керек заманда сорайдылар, мен олардан сораймын құлығымызды сөйтіп, күн әрі күн сайында дәрейім бардырып барамыз. Есо құлық маға бек ярайды, құлығым өші неше елден берді, 27 ел құлығы демен газетінің бетінде әрбір яңғылықларды көреміз, хабарларды оқимыз. Ну, шал саман газетамыз яңылысы шықсын деп, құлығым ярағанына бекті қуанамын, кесімім езімге ярайды. Ноғай дауысы газетінің редакциясында Зоя Куратукова құтлау сөздерін айттылар. Мынадай ярасық шешекейде бол, Зоя, сенінде яшауында ярасық шешекейде бол өтсін. Я Алла, біз саға, мұны салы коллектив, денсаулық бер, денсаулықты, насыпты, әйел насыбын,
Тағы да мұны қай дегетіңіз мен мұны сөйлесін мұны өзім келген шаңға тапқасын. Тағы да икон етіңіздер алыда болсын. Республикадың мүлетлер ара қатынасылар баспа емкөлімлік білдіру амалар министерствасының бас қолқшысы Людмила Айсанова оға министерствадың сыйлы грамотасын ұзатты. Вы несете с честью и достоинством это вот, эту свою работу по развитию языка, языка своей, своего народа, уникальнейшей культуры своего народа. Я желаю вам еще больших творческих успехов. Сондай грамоталарды Зоя Куратукова, Ноғай ел мүлет мәдәният регионлық автономияның башысы Валерий Казаков, Черкес қаладың бірлік ямағатшылығының башысы Магомед Найманов берділер. Сосы қуанышлы күнде Зоя Асановна бек көпелі сөздер, құтлаулары айтылдылар. Фарида Сидахметова, Аслан Баташов, соңғы хабарлар. Білдіру бөлігі өз қолығын бітірді. Тек сіз бағалы қараушылар экранларын алдынан кетпеге асықпаңыз. Бір-екі дақиқадан кешкі берулерімізді бардырайық. Мен болсам, сізбен келейік, имады имам алласамын. Яқшылық баңыз.